Жамбылда құрылыс жұмыстарының қарқын алуына карантин айтарлықтай әсер еткен жоқ. Әсіресе биыл өңірдің шет аймақтары ерекше назарға алынып, жаңа нысандар бой көтере бастады. Соның ішінде спорт нысандарының саны басым. Ал сенбі күні облыс әкімі Бердібек Сапарбаев шаһардағы бірқатар құрылысы және жөндеу жұмыстары жүргізіп жатқан спорттық нысандарды аралап, ондағы атқарылып жатқан шаруаларды зерделеді. Бұл Шалғай Қарасу алқабында бой көтеріп жатқан жекпешек кәсіпқой спорт клубы. Жалпы сыйымдылығы 260 адам. Нысан пайдалануға берілген соң мұндағы әмбебап және күрес жаттығу залдарында болашақ чемпиондар спортпен еркін шұғылданбақ. Жалпы кәсіпқой спорт клубына келуші шәкірттер 7 жекпешек түрінен тәлім ала алады. Сондай ақ алдағы уақытта баскетбол, волейбол, гандбол секілді командалық спорт түрлеріне де ден қойылмақ. Мекеме басшысы Елдос Талабайдың айтуынша, оннан астам білікті бапкерлер сайып қырандардың кәсіби спортшы ретінде қалыптасуына аянбай тер төгіп келеді. Құрылыс нысанын аралап көрген өңір басшысы жұмыстың уақытылы және сапалы аяқталуы басты назарда болуы керектігін тапсырды. Ноябрьдің 10-ында бітіреміз. Сондай ақ ол су жаңа нысанға балаларды көптеп тартуға жетеді. Үш жерде тұрғындармен де сөйлесіп отырмыз, бәрі қуанып жатыр үш жерде. Қуанып жатқандары дұрыс, ертең олар балдар келу керек. Олар ниетің балдары келмесе, сырасатымыздың бәрінің ешқандай пайдасы болмайды. Бұдан соң Бердібек Машбекұлы Ұлан стадионында жүргізіліп жатқан күрделі жөндеу жұмысын және онда бой көтеріп жатқан спорт кешенін көрді. Мұндағы жұмыстарды Талас құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі атқарып жатыр. Серіктестік үш шағын футбол алаңындағы жасанды көгалдарды ауыстырыпты. Бүгінде жұмыстардың бірқатар бөлігі атқарылған. Әкімшілік ғимарат үшін қалпына келтіру ісі де тиянақты түрде жүзеге асырылуда. Ұлан стадионындағы қарқынды жұмысқа баса ден қойған өңір басшысы нысандағы тірлікті 1 желтоқсанға дейін аяқтау маңызды екенін атап өтті. Сондай ақ ол стадион маңындағы саябақтарды да қалыпқа келтіру қажет деді. Кейіннен Бердібек Сапарбаев Шалғаш Батыр көшесіндегі нөмір 14-ші мектептің ауласында салынып жатқан дене шынықтыру сауықтыру кешенінің жұмысына барлау жасады. Кешеннің жалпы көлемі 1296 шаршы метрді құрайды. Үш зал спортқа аңсар ауған жастардың көз қуанышына айналмақ. Мұнда да жекпе-жек кәсіпқой спорт клубы секілді кейін 15 тұрақты жұмыс орны ашылмақ. Өңір басшысы спорттық нысанның құрылыс жұмысымен танысқан соң құрылыс жүріп жатқан жердегі нөмір 14-ші мектеп маңындағы қараусыз жатқан бос жерді тиімді пайдалану керек тілге тиек етіп, қала әкіміне тапсырма берді. Аралау соңында аймақ басшысы нөмірі 4-ші облыстық мамандандырылған балалар жасөспірімдер спорт мектебінің теннис кортында атқарылып жатқан жөндеу жұмыстарымен, Қарасу ықшамауданындағы нөмірі 25-ші орта мектеп ауласында бой көтеріп жатқан нөмірі 3-ші облыстық мамандандырылған балалар жасөспірімдер спорт мектебінің дене шынықтыру сауықтыру кешеніндегі тиянақты тірліктерімен танысып, жауаптыларға барлық жұмыстарды уақытылы әрі сапалы аяқтау қажеттігін баса айтты. Фарида Сейілханқызы, Азат Байтемір, Жетшет Ньюс.